Енді несі жетек жоқ шеше айдай бар. Жетек болмаса 20 мың өтті. Жоқ, что-то бермейтін сияқты. Жетек болмаса дейді. Жетек болса бермеңіздер. Салымды көбейтейді. Өткенде уақыт 5 көп болды. 30 мың атай береміз. Жетек қыламыз. Тез-тез бітеді. Жетекпен де оңай бармайды ау. Санайсыздар ма, санамайсыздар ма? Я таза жетекпен бар, саналмайды. Бол, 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 бол. Жігіттер. Наурызбек шабандоз салды. Музыканы сәл басып. Серікбек қажы ақсақалдың атыменен міне жаңа Нарахат атты сәйгүлікпенен қазіргі салымда Наурызбек шабандоз салды. Міне Көлбастау ауылының тумасы Наурызбек шабандоз. Аттың аты Нарахат. Бәрекелді міне. Рахат бауырымыздан шыққан міне Нарахат атты сәйгүлікпенен салды. Көкпарды алдырайықшы тезірек. Төрешілер көкпарды алдырыңыздаршы. Маған шаппа деп айтқан кеше басып. Адан 30 мың теңге әрекеттеріңіз жасаңыздар. Еңкей! Жүйріктен жүйрікті оздыратын, адамды қиқу екен қоздыратын, тұлпардың тұяғы неткен қатты, шапқан сайын тағасын тоздыратын дейді ағайын міне. Еңкей! Тойханадан Құдай қаласа 30 мың теңге әрекеттеріңіз жасаңыздар. Көкпар көтеріліп кетті. Жігіттер айналдыру бар, жетек жоқ. Жетексіз айдаймыз. Әуесхан шабандоз тарт енді. Алып кетеміз осыны. Жуан торы. Жуан торы ма? Рәке, қол көтеріп қойсаңшы. Бәрекелді. Еңкей, еңкей, міне тойханадан 30 мың теңге. Міне бәрекелді, қазіргі салымда Ақтастыдан келген Рауан шабандоз салды. Міне астындағы ат әкесі Қадырбай мырзаның міне Бүркіт атты сәйгүлігі 30 мың теңге. Қанша бердіңіздер? 30 мың теңге салып Рауан шабандоз салды. Бәрекелді, міне салымдар құтты сәйгүлігіменен. Түлкібастан келген шабандоз салды. Кел айналайын тезірек. Кел. Ернар шабандоз міне Түлкібас ауданынан келген. Түлкібас Мақталыдан келген міне. Ернар шабандоз салды 30 мың теңге салам. Ер Сұлтан ініміздің баптауындағы міне Көк қоян атты сәйгүлік. Бәрекелді, міне салымдар құтты болсын, Құдай қаласа. Құрметті шабандоздар, ешқайсыңыз ренжімеңіздер. Көкпар кеп түссе әрекеттеріңізді жасай беріңіздер. Жігіттер, жинап атамаймыз. Өзі жетек жоқ болып жатыр. Тастама, көкпар ата алмайды жігіттер, ата алмайды, ортаға апарамыз. Ата алмайды, ортаға апарамыз. Жігіттер асықпасаңыздар, ортаға барып тастаңыздар. Адам ұстап көкпарды құдай қаласа шамайық та жігіттер. Ортаға келіп тастаңыздар, салым аталмайды. Аталмайды жігіттер, әрекет жасамаңыздар. Ортаға барып тастаңыздар. Бәрекелді, міне таста. Таста көкпарды. Еңкей. Еңкей, міне тойханадан құдай қаласа 30 мың теңге әрекеттеріңіз жасаңыздар. Еңкей. Еңкей, міне тойханадан 30 мың теңге ортамызда. Әбуғали көке болса келіңіз, жақсы бір ақ тілек батаңызды беріңіз. Жігіттер, микрофон беріп жіберіңіздерші. Қазір мияқта, бастап береді. Құрметті көпшілік, Оппо телефон жоғалтып жатырмыз. Тауып алсаңыздар әкеп берсеңіздер. Оппо телефон. Әбуғали көке батаңызды бере беріңіз. Ал құрметті ағайындар, құрметті қонақтар, бүгінгі болып жатқан тамаша осының бәрі бірлік пен ынтымақтың арқасы. Осыны ұйымдастырған біздің Алматыдағы жастарымыз, інілеріміз, балаларымыз, айналайын сіздерге көп-көп рахмет. Жолдарың болсын, алдарынан Алла жарылқасын. Бүгінгі беріп жатқан көкпарымыз, мен көкпар шоңғысын да көріп жатырмын, бір тамаша көріп жатырмын. Көсіліп шабылып, жақсы, айқай жоқ, аман есен тарқап, көкпар көкпарға ұласып, осы Боралдай өңірі жаңарып, өсіп, өніп, осы жігіттер қолдан өне берсін. Барлықтарына амандық тілеймін. Айналайын Алматы жігіттер. Аут, аут, жігіттер, аут, аут, айналайын жігіттер. Рахмет. Жігіттер, аут, ортаға шығарып таста. Бәрекелді міне. Өт, бауырым, аут. Әбуғали аға, рахмет сізге. Тосан тәте тартпа, тосан тәте тартпа, аут салым берілмейді. Тосан тәте тартпаңыз, аут, жігіттер, еңкей, еңкей. 30 мың теңге салым. Міне нәсіп Алладан, ниет пендеден деген жігіттер, құдай қаласа міне жақсы ниетте болыңыздар. 30 мың теңге салымға ие болыңыздар. Көтеріп кетті көкпар. Бағлан Шырымбаев бей. Салған шабандоз тездетеміз. Салған шабандоз тезірек келеміз. Не болды? Тойбасылар не айтасыздар? Не болды? Санады ма? Ғабиболла тәте не болды? Боқна салып саналады ғой. Бәрекелді, міне қазіргі салымды салған, міне Түлкібас ауданынан келген. Түлкібас ауданынан келген Бағлан Шырымбаев шабандоз. Бәрекелді, астындағы ат. Міне Талап ауылынан келген Әлижан мырзаның баптауындағы Қаршыға атты сәйгүлікпенен қазіргі салымды Бағлан Шырымбаев шабандоз салды. Мына ақ еңкей, еңкей, міне тойханадан құдай қаласа 30 мың теңге ал әрекеттеріңіз жасаңыздар. Міне сонау КСРО-ның 9 дүркін чемпионы көкпардан Әбілхан Дауылбаев ағамыз отыр екен, осында міне бата сұраймыз. Әбілхан көке, Әбілхан көке міне көкпардан КСРО-ның 9 дүркін чемпионы Әбілхан көкеміз ортада екен, бата сұраймыз құдай қаласа. Ал айналайын көпшілік, мынау тойлар құтты болсын, той той қыласын, жиған тергендерін тек қана осындай жақсылыққа, тойға шашылсын. Мына палуандарымыз аттары сүрінбей, өздері жығылмай, аман есен үйлеріне тарауға Алла тағала жазсын. Құдай қаласа әр үйінде осындай той бола берсін. Аумин. Сәйгүлікпенен әкесінің баптауындағы Марадона атты сәйгүлікпенен қазіргі салымда Әли шабандоз салды. Мына Рысбек батыр ауылының тумасы жас шабандоз Әли шабандоз, міне 30 мың теңге салым. Бәрекелді, міне салымдар құтты болсын, Құдай қаласа. Марадона атты сәйгүлік Әли шабандоз салды. Еңкей, міне тойханадан Құдай қаласа 30 мың теңге. Тоқта деп жатыр. Тойбасшы санамайым деп жатыр. Еңкей, міне тойханадан Құдай қаласа 30 мың теңге әрекеттеріңіз жасаңыздар. Еңкей. Бәкесіл, музыка басып қоямыз. Тілеубеков Ерғазы ағамыздан бір қошқар, Мырзақұлов Телман ағадан 50 мың теңге, Мырзақұлов Бауыржан ағадан 20 мың теңге, Жолдықұлов Нұрлан ағадан 50 мың теңге, Ойшиев Арман ағадан 100 мың теңге. Міне ауылға келмегелі 30 жыл болыпты. Ағай, міне 30 жыл болыпты. Ауылым алтын бесігім деп міне 100 мың теңге салып атап жатыр, Құдай қаласа. Тойдан қайтсын. Ержан құдадан 10 мың теңге, Рүстембеков Ерғали ағадан 10 мың теңге, Ғалмат ағадан 10 мың теңге. Міне Бауыржан Момышұлы ауылының сиқымдарынан 85 мың теңге, Тілеубеков Ерғали ағадан 40 мың теңге салымдар кетіп жатыр. Құдай қаласа міне ағайын тойдан қайтсын. Осындай той тамаша барлықтарыңызға жұғысты болсын дейміз ағайын. Қуана білгенге құт қонады, бағалай білгенге бақ қонады дейді ағайын. Міне бақ ауысады, ырыс жұғысады. Осындай той тамаша барлықтарыңызға жұғысты болсын ағайын. Құрметті көпшілік, пышақтарыңыз болса беріңіздерші. Жангелді көкем бар еді осы жерде. Шабандоз Жангелді аға, пышағыңызды алып келіңізші. Давай спорим, ағалбай. Абит! Абит! Ардагер шабандоз, Ардагер шабандоздардың қатарына кіріп ағамыз Сейсен ағамыз салды. Дихан ауылының тумасы Сейсен шабандоз салды. Сейсен шабандоз міне өзінің баптауындағы түрік торы атты Сайгүлік Сейсен шабандоз салды. Бәрекелді, міне қазіргі салымда Дихан ауылының тумасы белді шабандоздардың бірі Сейсен ағамыз салды. Міне астындағы ат өзінің баптауындағы түрік торы атты Сайгүлік 30 мың теңге салам. Міне Сейсен шабандоз салды. Бәрекелді, салымдар құтты болсын, Құдай қаласа. Қанша болды? Көтергенде қанша болды? Есеп қойып та бір. Қазір Сейсен деп жазып қойыңыз, 30 мың теңге. Тойханадан Құдай қаласа 30 мың теңге. Жанам деген жүрекке от бер, шабам деген жігітке ат бер. Мен жақсымын, анау жаман дей бермей. Жігіттер, пейілдеріңді кеңге салыңдар, жігіттер дейді ағай міне. Кеңге салып шабыңыздар міне пейілдеріңізді, Құдай қаласа. Егей, Бердіғали шабандоз міне сонау Ақтөбе қаласынан келген. Бердас шабандоз енді қашан. Әрекеттеріңіз жасаңыздар, егей. Арманы таусылған ба ұлан ердің, әкел бері тізгінін құлагердің. Бір көзітіп шабайын, перзенті болғаннан соң дуал елдің дейді ағай міне, дуал елдің перзенттері. Өп, бәрекелді міне. Көк сарай атты Сайгүлікпенен Досан шабандоздың тақымында кетті, Құдай қаласа көкпар. Айда енді міне көкпарсан күші. Есеп, есеп. Наурызбек шабандоз, Нұрғас Қамей. Салам, Наурызбек шабандоз салды. Бәрекелді, міне қазіргі салымды Орынбасар мырзаның баптауындағы Нұрғасқа атты Сайгүлікпенен Наурызбек шабандоз салды ағай міне. Көлбас тау ауылының тумасы Наурызбек шабандоз, Нұрғасқа атты Сайгүлік 30 Құдай қаласа 30 мың теңге әрекеттеріңіз жасаңыздар. 30 мың теңге. Екі. Қамшы жоғалтқандар болса келіңіздер. Қамшы жоғалтқан шабандоздар болса келіңіздер. Екі. Міне 30 мың теңге салым. Бабаларым батасын дұрыс берген, бұл тойға таныспенен біліс келген. Той жасаңдар ағайын, той жасаңдар. Той жасаған қазаққа ырыс кірген дейді ағайын. Міне осындай той барлықтарыңызға жұғысты болсын ағайын. Екі, ап, бәрекелді, міне көкпар көтеріп кетті. Елдар шабандоздың тақымында кетті. Лақап аты Дизель. Елдар шабандоздың тақымында кетті, Құдай қаласа көкпар. Қамшырып айда енді. Мәулен палуанның айғырын білмей кімге? Аяқ жағына. Мініп жүр. Оған тисе бар ғой, апарады. Аяқ көтеріліп барады. Күйе отырып бас болады. Көтеріліп кетті, аяқ көтеріліп. Екі керапқа кетті, аяқта қарай екі қолын Күйе отырып. Араласпайды. Азаттық қайда еп отыр. Әлижан көкеміздің Әлижан көкеміздің баптауындағы міне қаршыға атты сәйгүлікпенен Бағлан Шырымбаев шабандоз салды. Бірақ ертең Тараз не бар ғой, Қазар ғой, не ат әкеп? Құрметті шабандоздар, ұмтыламыз. Көкпар жерге түссе салым аталады. Көкпар жерге түссе салым аталады. Бәрекелді, міне қараттағы көкем айдады. Ортаға кеп тастаңыз көке. Тастаңыз көке. Екей, екей, міне тойханадан Құдай қаласа 30 мың теңге әрекеттеріңізді жасаңыздар. Екей. Көңіліңмен кеңейтіп керегеңді, көкпар шіркін қоздырар делебеңді. Ұрпағына қалдырған ұл өнерді, бабаларым не деген көрегенді дейді ағай міне. Екей, 30 мың теңге. Бәрекелді, міне қазіргі салымды Түлкібас ауданынан келген Бағлан Шырымбаев шабандоз салды. Астындағы Талап ауылынан келген Әлижан көкеміздің баптауындағы Әлижан көкеміздің баптауындағы қаршыға атты сәйгүлікпенен тастады. Бәрекелді, міне салымдар құтты болсын. 30 мың теңге салым Бағлан Шырымбаев. Екей, міне тойханадан 30 мың теңге әрекеттеріңізді жасаңыздар. Екей. Атың кейде шаппаса күрсінесің, шаппаса да үйіңде ат күсінесің. Ақшаңа ат алып баптай білсең, аттың кайфын асырасаң түсінесің дейді ағай міне. Атты асырап кайфын түсініп жүрген міне ат белгілер аман болсын Құдай қаласа. Екей. Тойханадан 30 мың теңге. Бәрекелді, міне қазіргі салымды Күреңбел ауылынан келген Айтулы атбегі Айдос Мырзаның Айдос Мырзаның Жұлдыз Қара Жұлдыз Қара атты сәйгүлігіменен Жұлдыз Қара атты сәйгүлігіменен Рысбек батыр ауылының тумасы Мұстафа шабандоз салды ағай міне. Мұстафа шабандоз 30 мың теңге салым. Бәрекелді, міне салымдар құтты болсын Құдай қаласа. Аутқа шығып кетпейміз. Аут, Мейрамбек аут, айналайын Мейрамбек аут. Мейрамбек салым берілмейді, ренжіме. 30 мың теңге салым әрекеттеріңізді жасаңыздар. Екей. Бәрекелді, міне көкпар Құдай қаласа Наржан шабандоздың тақымында. Наржан шабандоз, қонақтар, қонақтар қайдасыздар? Ерғали мырзаның кәмпиті. Салсын да я. Салсын да. Ерғали қақ. Кеңес. Ерғали емес, Болат. Еңкей, міне тойханадан Құдай қаласа 30 мың теңге әрекеттеріңіз жасаңыздар. Еңкей. Өмір деген көл екен, жүзіп жүріп өтесің, дүние деген шөл екен, бейнетпен зорға жетесің, алтыннан сарай салсаң да, түбінде тастап кетесің, тіршілікте сыйлассаң, мақсатқа сонда жетесің дейді ағай. Міне сыйлас шабыңыздар Құдай қаласа. 30 мың теңге салам. Еңкей. Бәрекелді, міне Ерғали мырзаның кәмпит атты сәйгүлігіменен қазіргі салымды Наржан шабандоз салды. Міне Ертай ауылының тумасы Ерғали мырзаның кәмпит атты сәйгүлігі 30 мың теңге салым Наржан шабандоз. Бәрекелді, міне көкпар Құдай қаласа Абылай Қарқабат шабандоздың тақымында кетті. Абылай Қарқабат. Ержан бауырымыздың бажасы Абылай шабандоздың тақымында кетті Құдай қаласа көкпар. Ғани көке келіңізші, Ғани көке сізді іздеп жатыр. 2000 теңге үшін шақырт. Руслан Молдеке, Руслан Молдеке естіп тұрсаңыз келіңіз, міне қол жүрсін алып кетіңізші. Руслан Молдеке, қол жүрсін алыңыз. Аржан алдында ма? Мұстафа салды. Мұстафа салды. Нұржігіт біреуін салды. Жоқ, кім салды? Наурызбек. Жоқ. Наржан. Наржан салды. Наржан, Наржан. Жоқ, Наржан емес, оны атақты. Мұстафа ма? Жоқ, Бағлан салды. Бағлан, Бағлан Шырымбаев. Бағлан Шырымбаев. Бағлан Шырымбаев салды біреу. Мұстафаның алдында. Ол бір 30 сенде қалды, бір 50 сенде қалды, 100 сенде қалды. Қошқарды бөлек атайсың. Қошқар өшет байлалып тұр ма? Қошқарды бөлек атайсың. Болды, болды. Оны қазір атап жібереміз қошқар. Тез сойып көңіл. Қазір қошқар атайсың ба, 50 мың атайсың. Байқа, байқа, байқа. Geldi mi? Не болды, не болды? Жігіттер, көкпардан келіңіздер, ортаға келіңіздер, ортаға келіңіздер, қол бұлғамаймыз жігіттер. Ортаға алдырыңыздар бері қарай. Тойбасшылар ортаға келіңіздер, өздеріңіз барсаңыздар, төрешілер. Камера. Таста айналайын, бауырым тасташы көкпарды, ей, таста. Таста, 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 көкпар жерде жатсын. Көкпар жерде жатсын, жігіттер. Бауырларым, қолдарым бұлғай бермей әрекет қылсаңдаршы, көкпар жерге түссе, тойбасшы бар, көрсетеді. Көкпар жерде ма? Жерде емес деп жатыр. Тасташы, айналайын, тасташы, қайсың болса таста. Таста жирен аттағы. Атыңнан көтерілмей таста. Міне екі. Екі, міне 30 мың теңге әрекеттеріңіз жасаңыздар. Екі. Ей, жігіттер, жігіттіктеріңіз сын болады. Көкпар жерге тастап көтерсеңдерші. Екі. 30 мың теңге салым әрекеттеріңіз жасаңыздар міне. Өп, бәрекелді міне. Дизель шабандоздың тақымында кетті, Құдай қаласа көкпар міне. Елдар шабандоз. Бас енді. Көкпар Құдай қаласа міне Азамат шабандоздың тақымында. Дихан ауылынан келген Азамат шабандоздың тақымында. Шабандоздар, қамшы тапсаңыздар әкеп беріңіздерші. Жігіттер, біреудің малы біреуге мал болмайды. Қамшы тапсаңыздар әкеңіздер. Майдаланбаңыздар. Бір 3-4 мың теңге қамшысын тапсаңыздар әкеп беріңіздер. 30 мың теңге ал әрекеттеріңіз жасаңыздар. 2. 30 мың теңге салам. 2. Көңіліңмен кеңейтіп керегеңді, көкпар шіркін қоздырар делебеңді. Ұрпағына қалдырған ұлы өнерді, бабаларым не деген көрегенді дейді ағай міне. 2. Ап, бәрекелді міне көкпар көтерілді. Байқа, байқа. Тоқта, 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 ат құлап жатыр. Тоқта. Тоқта, бала шығып кетсін. Тоқта, барлықтарын көріп жатсыздар ғой. Айқай-шу болмайды, сыйласып жауап алыңдар, айтқанды тыңдаңдар. Арайда, арайда жол алыпқа шығып кеттіңдер. Ары қарай жоғары апаршы, жоғары. Міне Ғабит әде жоғары апарып тастаңыз. Бәрекет міне. Таста. 2, міне енді әрекет қылыңыздар. 2. Жоқ, міне енді басып қойшы. 2. Тойханадан 30 мың теңге. Құлады, атты жеткілмеймін. 2. Мұстафа шабандоздың тақымында бей. Мұстафа шабандоздың тақымында. 2, міне тойханадан Құдай қаласа бір қошқар. Ал әрекеттеріңіз жасаңыздар. Бір қошқар салам. Бәрекелді міне қазіргі салымды. Қазіргі салымды міне Рысбек батыр ауылынан келген Мұстафа шабандоз салды. Астындағы Ат кімдікі? Ат кімдікі? Ат алайшы. Ат кімдікі? Сабырханның кеңестен келген Сабырхан. Ертай ауылынан келген міне Сабырхан шабандоздың Қырғыз көк атты сай көлігіменен қазіргі 30 мың теңге салымды Мұстафа шабандоз салды. Бір қошқар салым, екі салғандар манда, салмағандар манда, міне Құдай қаласа салыңыздар, қошеметке қалыңыздар жігіттер. Бір қошқар салым. Ал әрекеттеріңіз жасаңыздар, міне көкпар көтеріліп кетті. Жігіттер, алып шығып кетпейміз. Жасұлан арайда, Жасұлан арайда. Жігіттер, аут, аут, тоқтаймыз, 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 аут. Ал бір қошқар салым. Тілеубек Ерғазы. Тілеубеков Ерғазы ағамыздан міне бір қошқар салым. Екі әрекеттеріңіз жасаңыздар. Айырылма қадір сиыңнан, жар болсын Алла мейірбан. Өзгені көріп қызықпа, бұйырған кетпес, бұйырған дейді ағай. Міне дизель шабандоз айда енді туралап. Аттың басын жіберіп айда. Бәрекелді, міне көкпар Құдай қаласа, Елдар шабандоздың тақымында кетті. Бері қарай, бері қарай, солға қарай, солға қарай көке. Көке, солға қарай дей бер. Аттырып қой. Аттырып қой көке. Таста, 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 таста. Екі, екі, міне тойханадан Құдай қаласа 50 мың теңге. Бәрекелді, міне қазіргі бір қошқар салымды Сәуленбек мырзаның міне Мерседес атты сай көлігіменен Күреңбел ауылының тумасы Елдар шабандоз салды. Бәрекелді, салды, құтты болсын Құдай қаласа міне. Күреңбел, Күреңбел. Күреңбел ауылының тумасы Елдар шабандоз. 50 мың теңге. Өгіз өлдінің алды. Ерболат, бергіші. Бір нәрсені түсінбеймін, неге деген. Сәл, сәл, сәл шыдаңыздар бұны, Ерболат ініміз қазір. Соңғы өгіз өлдінің не қылады? Аман шыдамай отыр. Аман көке, сізге тауып қойдым. Мұстафа. Мынау Мұстафа. Жаңа ғана. Жат көкемнің қолы. Ол Таразда тұрады. Салып, 50 мың теңге салып салынды міне Құдай қаласа. Салған шабандозды міне атын атап түсін түстейтін боламыз ағайын. Салған шабандоз кел. Не болды, тойбашылар тағы да санамайсыздар ма? Міне санамаймыз деп жатыр. Бәрекелді, Алла берекет таза болуы. Төрт аяқты тарланы, төрт аяқты тарланы қазанаты, екі тарланың азаматы, қазанат пен азамат бірге шапса, бүкіл әлем таниды қазақ бірге ағайын. Бәрекелді. Батыр болу шарт емес, текті мықты, пайда болу шарт емес, септі мықты. Жай ғана жақсылық жасау үшін мейірімді болғаның жеткілікті ағайын. Бәрекелді міне Ереке. Сонау Түркістан облысынан келген міне Ержан бауырымыз. Құрметті той берушілер, той басшыларды, төрешілерді жерге жықпаңыздар. Төрешілер не айтады, сол болады ағайын. Еңкей, еңкей. 50 мың теңге салым әрекет қылыңыздар жігіттер. 50 мың теңге салым. Полядан келеді. Мыналарда мен қос қолдап, ой шешеңіздер қарастырып алады. Кім? Бұйыртпен боқтауға право бар ғой. Ерғали деген бауырларың. Мен оларға амандасам. Ерғали, Ерғали. Бүйтіп бассам байқамай қалыпты. Қазір өгіздердің алдында бата бер. Қайрат Қайрат. Төрешілер, төрешілер мұқият болыңыздар, ана көк атты жетектеп жатыр. Көкпар Құдай қаласа, шабат атыстың қас шебері Әуесхан шабандоздың тақымында. Мустанг атты сәйгүлікке тиді Құдай қаласа, Әуесхан шабандоз қамшырып айда енді. Әп, бәрекелді міне. Шабат атыстың қас шебері Әуесхан шабандоздың тақымында. Қонақтар көмек, қонақтар көмек Әуесхан шабандозға. Әуесхан шабандоз мықты бола бер. Әуесхан білек салып айда. Ақтас ауылынан міне Ерғали көкемізден 30 мың теңге салымдыр келіп түсіп жатыр. Құдай қаласа міне тойдан қайтсын. Тамаша. Кешіп қалдым, егін егіп жатыр. Ой, Абылай Қарқабат тарт енді. Бажаң тақымын қысып тұр. Абылай Қарқабат. Көкпар Құдай қаласа міне Абылай Қарқабат шабандозға тиді. Абылай Қарқабат міне мықты бола бер. Міне Абылай Қарқабат. Ержан бауырымыздың міне бажасы Абылай Қарқабатқа тиді Құдай қаласа көкпар. Бейбарыс шабандоздың тақымына тиді міне көкпар қолдан қолға ауысып кетті. Бейбарыс шабандоздың тақымында. Сол тақым мына солға қарайды. Көкпар қолдан қолға ауысып кетті. Міне ошақ басының мәресіне қарай бет алды көкпар. Алдынан көлденең шықпаймыз жігіттер, байқа байқа. Елу мың теңге салымды салған, Құдай қаласа міне қошеметке қалған. Бетінен сүйіп келе жатыр ғой тойбашы, санайды ғой. Нұрхат Шабандоз. Нұрхат Шабандоз салды, бәрекелді, міне 50 мың теңге салым. Нұрхат Шабандоз міне әкесінің Бақтора атты сәйгүлігі бүгінгі тамашаның өгіз өлдінің алды 50 мың теңге салым. Бәрекелді. Ғабит әде, көкпарды өзіңіз албаңыз. Барымыздың ұйымдастыруымен өткен бүгінгі ауылым алтын бесігім, ауылым алтын бесігім атты міне іс-шараның, сол іс-шараның көкпарының соңғы салымы өгіз өлді салымға жігіттер баталамыз Құдай қаласа. Келіңіздер, батасын алайық. Асқар тауда асыл көп, аталы сөзде ақыл көп деп жатсақ, міне ортада ақсақалдарымыз бар, көнегөз қарияларымыз бар. Сол кісілерден баталайық жігіттер. Келіңіздер, көкпарды алдырыңыздар. Төрешілер қайда? Ғабит әте көкпарды. Айналайын ағайындар. Жақын ұстаңыз микрофонды. Мынау айналайын Алматыдан келген жасаған мынау осындай қызықшылықта мына тойды жасаған бауырларыма көптен көп рахмет. Жығылмай сүрінбей мынау ат әдеміле той тамаша тарады. Алла тағала бұларға әр уақытта бақыт, береке, бірлік берсін. Дендері сау болсын, өмір жастары ұзақ болсын. Е Құдайым оңласын, әр уақыттар қолдасын, жаманшылық болмасын, ат сүрінбесін, жығылмасын, той тойға ұласын жігіттер. Аман болайық. Керемет тамаша болды айналайын. Ырзамыз сіздерге. Құдайдың құлағына шалсын әр уақытта. Әумин. Міне бата тілектеріңіз қабыл, мұраттарыңыз асыл болсын дейміз. Ғабит әте, жоғары таста. Жоғары таста. 100 мың теңге салам. Бердас. Бердас. Бердас кел бері. 2. Өгізді салам 100 мың теңге. Әрекеттеріңізді жасаңыздар. Музыка тоқтатыңыз. Аут, аут, жігіттер аут. Жігіттер аут. Ортаға барып тастаңыздар, ортаға барып тастаңыздар. Таста! Рауан көкпарды тастат. Рауан көкпар жерде жатсын. 2. 2. 100 мың теңге салам. 2. Өгіз өлді. 100 мың теңге салам. Абылай Қарқабат 100 мың теңге салам. Абылай Қарқабат шабандоздың тақымында Құдай қаласа көкпар. Көкпар қолдан қолға ауысып жатыр. Рахмет. Дизель шабандоз. Рахмет. Әр ана атқа мініп көрсін деймін, ойдағы қорқынышы жеңсін деймін. Мен өзім атқа мініп алған кезде анау мынау адамды менсінбеймін. Тақса тақтап, балалар аттан түспесін. Айда санда мың жылқы, ішінен шығар бір жылқы. Мыңын сат, бірін ал, мүмкін келсе жылқыны. Бәрекелді, бәрекелді, міне жан төспей ма, көкірек теспей ма дейді ағайындар міне. Ағалар, мына балаға бір жолын жасап қойыңыздар. Болар баланың бетін қақпа, белін бу дейді ағайын. Міне көкпар көтеріп кетті. Әй, шабандоздың тағымында бей. Соңғы салымы Бекзат шабандоз салды. Шабандоздың тақымында Бағлан Шырымбаев. Бағлан Шырымбаев. Көке салынған жоқ әлі, салынсын шақырам. Төрешілер, ана атты жетектеп баратыр, қараңыздар. Шадақ Айгүлік міне Досан шабандоздың тақымында Құдай қаласа көкпар. Қасиетіңе қандай мекен. Есеп, есеп міне Досан шабандоз салды. Төрешілер не дейді екен? Тоз, бәрекелді міне. Байзақ көкеміздің баласы Ержан мырзаның баптауындағы Тұз атты сәйгүлікпенен, Тұз атты сәйгүлікпенен бүгінгі тамашаның өгіз өлдісін салған, Құдай қаласа міне қошеметке қалған Досан шабандоз. Байзақ көкемнің қазығына біткен міне Тұз атты сәйгүлік. Тұз атты сәйгүлікпенен Досан шабандоз салды. Бәрекелді. Бүгінгі міне алматылық ағаларымыздың ұйымдастыруымен өткен көкпардың соңғы салымын салған Досан шабандоз. Міне чемпион 100 мың теңге салым, Тұз атты сәйгүлік міне. Байзақ көкемнің қазығына біткен міне Тұз атты сәйгүлікпенен Досан шабандоз салды. Құрметті шабандоздар, құрметті шабандоздар, мынау бүгінгі бір күндік той берген ағаларымызға құрмет көрсетіп, мынау келіңіздерші бері қарай. Шабандоздар, бері қарай келіңіздер. Шабандоздар, мына жолдың жиегіне тұрсаңыздар, бүгінгі той берген ағаларымыз алғыс айтса, жігіттер келіңіздерші бері қарай. Қазақстанның батырлары десем де болады, мынау көкпар қазақтың салт дәстүрі ғой. Барлықтарыңызға рахмет. Мына екіншіден мына Ерболат бауырыма рахмет. Мына көкпарды жүргізіп жатқан осы Жуалы ауданы, Жамбыл облысы болса да Қазақстанның өңірінде жүргізіп жатқан мына Ерболатқа көп-көп рахмет. Ал бауырларым, менің айтайын дегенім, бірлік бар жерде тірлік бар дейді қазақта. Қазақ атам айтқан. Әр уақытта Бауыржан Момышұлының сөзін айтайын. Мына біздің өзіміздің ауданның аты Бауыржан Момышұлы. Барлығымыздың бірлігіміз жарасын. Бірліктің арқасында осындай тірлік болып жатыр. Барлықтарыңызға рахмет. Ал енді айта кетейін дегенім, бұл жалғыз алматылықтардың тірлігі емес, Алла қаласа мынау жамбылдықтардың да тірлігі болайын деп жатыр. Бұл бірлігіміз Рысбек батыр, Ертай, Көлтоған ауылының бауырларымыздың бірлігінің арқасында осындай керемет той думан болып жатыр. Барлықтарыңызға рахмет. Алғысым шексіз. Рахмет. Мына жерде ағаларымыз бізге бата берді. Батамен ел көгереді, сумен жер көгереді, батамен ел көгереді деген сияқты қазағымыздың мына керемет кісілер тұр. Байзақ көкемдер, Әбуғали көкемдер тұр, Мақсұт ағалар тұр. Рахмет барлықтарыңызға. Мына жерде біздерді осы көкпарды керемет қылып өткізген Жарас бауырыма рахмет, Ерлан бауырыма рахмет, Жолсейіт бауырыма рахмет. Үш азаматқа керемет шапанымыз бар кигізетін. Халқым, елім деген жігіттердің біреуі осындай болсын. Рахмет барлықтарыңызға. Қазағым. Көкпарды, көкпарды, көкпарды ортаға келіңіздер, көкпарды ортаға келіңіздер. Мынау біздің ұйымның арқасында эстафета болайын деп жатыр. Ағаларымыз сұранып жатыр. Мына қазақтың бірлігін артайық, батырлығын артайық, ерлігін артайық деп осы ағаларымыз сұранып жатыр. Бақытжан көкемнің мен бір сіздерге де бір сәлемдемесін айтайын. Бақытжан аға Ертаев өзімнің командирім болса да айтып кетейін сіздерге. Бақытжан ағамның айтқан ел қайда барса мен сонда барам деген бір сөзін, керемет сәлемдемесін бізге міндет қып, аманат қып тапсырды. Ал енді Бақытжан көкемнің тағы бір несін айтып кетейін сіздерге. Алла қаласа 11 октябрьде ағамыз кеп, орыстар былай жазған екен, Бауыржан Момыш ұлы деп. Енді Бақытжан Ертаев ағамыздың ат салысып атқаны Бауыржан Момыш ұлы деп тұрып жаздырайын деп жатыр ол кісі. Қазақтың батыры деп жаздырайын деп жатыр. Менің ағамның сәлемдемесін сіздерге жеткіздім. Мына көкпар тартқан жігіттердің барлығына ат сүрінбей, құламай осындай керемет той болғанына алғыс айтамын. Рахмет барлықтарыңызға. Ассалаумағалейкум, қадірменді ағалар, інілер, бауырлар, туысқандар. Міне мынау торқалы тойдың меймандары, қонақтары. шабандоз палуандары, барлықтарыңызға алғысым шексіз. Міне Алматыдан келіп, Алматыдағы осы Борылдай өңірінен шыққан азаматтардың біріншіден соларға рахмет айтамын. Сөзімізді жерге тастамай, бір ауыздан бірігіп, осындай елге барып, туған жерге тағзым, отаным десе, отқа түс күймейсің дегендей, бәрі ел үшін жұмылып, бір жұдырықтай жұмылып осындай іс атқарды. Біріншіден солар бауырларым бәріне рахмет айтамын. Бір адам бітіретін шаруасы емес бұл. Көп түкірсе көл деген сол бауырларым арқасымен міне осындай іс-шара өткізсек, осы бауырларым осындай өткізіп жатқан іс-шарасын сыйлап келген ел азаматтарына, ел ағаларына уақыттарын бөліп келген осы кісілерге тағы да шексіз рахмет. Дендеріңізге саулық, бастарыңызға байлық, үйлеріңізде құт береке қуаныш болып, келін келіп осындай той думан бола берсін. Тек қана аспанымыз ашық болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Осындай той тойға жалғаса берсін. Ал құрметті ағайын туыс бауырлар, міне бүгін елімізге келіп мынандай үлкен іс-шара өтті. Ауылым алтын бесігім деп. Сол себепті мынау барлықтарыңызға көпте көп рахмет. Осының барлығы ынтымақтың арқасында өтіп жатыр. Міне шабандоздар, әрдайым аттарың сүрінбей, дендеріңе саулық тілейміз. Отбасыларыңыз әрдайым аман болсын. Өне беріңіздер, өсе беріңіздер. Мынау ағаларымызға көп-көп рахмет. Осы біздің іс-шарамызға қатысып, осы жерге батасын беріп, шапанын киіп жатқан. Дендеріңіз сау болсын, ағалар. Мынау енді жаңағы айтып жатырмыз ғой, эстафетаны осы Таразға беріп жатырмыз деп. Солай әрдайым осындай іс-шарамыз бірінен біріне жалғаса берсін. Көп те көп рахмет барлықтарыңа. Мына осы жерге ат салысып, бізге көмектесіп, мынау жүргізуші жігіттерге рахмет. Күндіз тамағымызды тағы берген кездегі сол ошағынан бастап барлық тірлікке қатысқан азаматтарға көп рахмет. Алла разы болсын, аман болыңыздар, сау болыңыздар. Жақсы. Қымбатты бауырларым, айналайын алтындарым, мен мынау Боралдай округінің ардагер төрағасы ретінде сіздерге мен сәлем жолдап келіп тұр да. Сөйлеген сөздің сөйлемесең ата сөйлет, тыңдамасаң оны өтірді. Сондықтан қымбатты ағайындар, айналайын алтындарым, бүгін күні ақ қарның, ақ түйенің қарны жарылып жатыр. Сонау Алматыдан келген ағайын бауырларымыз, туысқан тумаларымыз осындай үлкен тамаша жасап, үлкен халықтың құрметін иеленіп отыр. Мен үлкен қуандым. Мен емес, бүкіл халқым қуанып тұр. Сондықтан шырақтарым, мынау еліміз аман, жұртымыз тыныш, еліміз сау бола берсін. Бірақ мына эстафетаны біз жалғастырайық. Ағайындар, біз бір қалмайық. Бұл деген эстафета бүгін Жамбыл облысы емес, бүкіл республика бойынша мұндай традиция болған емес. Осы традиция біздің ынтымағымыздың, біздің берекеміздің, біздің халқымыздың береке ынтымағының арқасында сонау Алматыдан шырақтарым, алтындарым айынан 80 болып келіп, осындай береке тіршілік істеп отыр. Айналайын алтындарым, шырақтарым, көсегелерің көгере берсін, алматылықтар жандарым әшейін. Дендеріңіз сау болсын, көсегелерің көгере берсін. Мына бүгінгі істеп жатқан шараларға бүкіл Жамбыл облысы емес, бүкіл Қазақстан күйіп тұр істеп отыр. Сондықтан мына басқарып отқан Асқар анам, мынау Ғанинім, Хамитінің бәріне ырзамын шырақтарым, аман болыңдар шырақтарым, көсегелерің көгере берсін, дендеріңіз сау болсын, әр уақытта бақытты болайық. Енді эстафета, шырақтарым, халықтарым, бұл эстафета қалмасын. Халқымыздан халқымызға, елімізден елімізге, мына ұрпағымыздан ұрпағымызға мирас бола берсін. Бұл деген үлкен мирас, үлкен мереке. Сондықтан мен мынау Әбеке, Ергеш пе? Аман. Аман аға. Құрметті айналайын інілерім, алматылықтар, мына жасаған тірліктерің бұл тарихта қалатын мәселе. Осы іс ізін тауып жалғаса берсін. Сендерге тек қана табыс тілейміз. Біздің балаларымыз, інілеріміз аман болсын. Осы өңірден шыққан жігіттер өсе берсін. Ауылымызда той бола берсін. Барлықтарыңа жақсылық тілейміз. Мынау көкпар шаққан жігіттерге тақымдары мықты болсын. Әрқашан биікте көріне беріңдер. Амандық болсын. Құрметті ағайындар, мынау тамашаларың құтты болсын, дендерің сау болсын. Үлкен рахмет, мынау ары қарай осы тамаша жалғаса берсін. Көп тілеу көлдеген айналайындар, бақытты болыңдар, өмір жастарың ұзақ болсын. Әр уақытта тойда аман есенде жолығайық. Ал құрметті халайық, құрметті бауырлар, құрметті шабандоздар айналайын. Мына бүгінгі тамашаларың өте бір керемет өтті. Құдай Алла сендерді қолдап жүрсін. Тақымдарыңнан көкпар, дендерің сау. Еш уақытта жаманшылық көрмеңдер. Ат үстінде ойнаңдар. Қазақ халқы атпен бірге өмір сүрген. Ат кім, қазақ кім, екеуі бір адам. Сондықтан бауырларым, дәл бүгінгідей тамашаларың тамашаға ұлассын, дендерің сау болып, бақ қонып береке дарысын айналайын. Жігіттің білегі танбасын, белі ауырмасын, ат сүрінбесін. Мынау керемет тамаша болып жатыр екен. Мынау осы ауылдан өсіп өнген азаматтар, Алматыдағы ағайындар үлкен тамаша ойнатып жатыр екен. Тамаша құтты болсын. Мынау Сиқым атаның балалары, Қосирағы бар, Құлбайымбет бар, Тұрысы бар, Рысбек бар, бөлінбейік. Бәріміз бір атаның балаларымыз. Тамаша құтты болсын. Мен мынау Ақтасты ауылынан Қосирақ атаның балаларының атынан келіп отырмын. Қуаныш құтты болсын, Ғани айналайын бауырым. Мынау еңбектерің жансын, биіктен көріңдер, тірліктерің алға бассын. Осы ауылдың кішкентай жасөспірімдер сендерге қарап үлгі өнеге ала берсін. Амин. Бауырлар, мына ағаларымыз, інішектеріміз, мына біздің керемет көкпарымызды өткізген, бұл жерде Көлтоғаннан Жолсейіт, Ертай ауылынан Жарас, Рысбек батырдан Ерлан бауырларымызды осы жерге шақырайықшы. Келіңдер. Келіңіздер, келіңіздер. Алмал, құрметті алматылықтар, көп-көп рахмет осындай үлгілі істеріңдер. Мыңда сіздерге алғыс. Хамит көкем бар, Ғани бар, Рүстем бар, Өмірбек бар. Үлгілі істеп осындар, рахмет. Ассалаумағалейкум, той сүйер қауым. Мынау бүгін алматылық жігіттерге көп-көп рахмет. Тойлары жақсы өтті. Бергеннен ала тамбасын, көбейе берсін, жан басын, өсе берсін, мал басы. Тойыңнан көңіл қалмасын. Тойларың тоғыласа берсін жігіттер. Бақытты болыңдар. Көкпар өте керемет өтті. Мынау Алматы ауылдың округтың жігіттері жиналып осындай жақсы тамаша өткізіп жатыр. Бүгін ешқандай травма не болған жоқ. Көкпарда да тамашасы да бәрі жақсы өтті. Рахмет жігіттерге. Мынау енді эстафета халалықтар аламыз деп жатыр қазір. Құда қаласа жаңа көкпарын беріп жібереміз. Тек қана жақсылықта, аманшылықта кездесе берейік. Келесі жылы сол көкпарда бас қосып өстіп тамашалап өткізе берейік. Жігіттердің бәріне денсаулық, бақыт тілеймін. Бауыр Мұхидин шырылдап бізбен күніге сөйлесіп хабарда болып тұрған осы бауырым Мұхидинға бір тілек берейікші. Ай, айналайын ағайын дейді. Мынау Боралдай округ ет, Боралдай өңірі болып, міне бүгін алматылық менің құрдастарым бастап ағаларымыз бар, Хамит ағамыз бар, одан да үлкен Аяз ағамыз бар. Рахмет. Бұл кісілердің, бауырларымыздың, інілеріміз, сол інілеріміздің арқасында мынау ашсаң алақаның, жұмсаң жұдырық дейді. Міне жұдырықтай жиылып осы жиынды өткізіп отқанына рахмет айтамын мен құрдастарыма. Бәрін біріктіре білген Алла осы ісімізді ары қарай жалғастыра берсін. Рахмет сіздерге. Әрқашанда осындай бауырмашыл, ұлтқа бөлінбей, Неге бөлінбей, ата-атаға бөлінбей, міне Құдайға шүкір, бүгінгі той мына берекесімен, мына пейілің қандай болса, берекең сондай болады дейді. Пейілімізді Құдай кем қылмасын, әрқашан осындай жақсы қуанышта барлықтарыңыз үйінде той болсын, жақсылық болсын. Ерболат бауырымызға бір сөз кезегін берейік. Ал мына бүгінгі көкпар тамаша бір күндік той өте жоғары деңгейде өтті деп ойлаймыз, ағайын. Мынау Алматыдағы осы Сиқым атаның ұрпақтары, ағаларымыздың, көкелеріміздің жиналып берген көкпары Боралдай округінен шыққан мына аға көкелеріміздің жиналып берген тамашасы өте жоғары деңгейде өтті, ағайын. Мына Құдай қаласа, ниеттері қабыл, мұраттары асыл болсын дейміз, ағайын. Мына өсіріп отқан ұлдары отты, қыздары текті болып өссін. Алла тағала отбасыларына берекетін жаудырып, ырзық несібелерін кеңейтіп, бергеніне береке берсін, ағайын. Міне. Қуана білгенге құт қонады, бағалай білгенге бақ қонады дейді, ағайын. Міне. Бақ ауысады, ырыс жұғысады. Құдай қаласа, осы тойда қызмет қылған, осы тойда шырылдап жүрген ағаларымыздың үйлерінде де Құдай қаласа осындай той болсын, осындай той барлығымызға жұғысты болсын, ағайын. Мұқағалидың жазбасы бүкіл осы Боралдай өңірінен шыққан ол қызымыз бар, бәріне кетеді, Аман аға. Тарайды. Сондықтан енді мына эстафета деп жатырмыз ғой, өздерінен не шығып жатыр, сондықтан мынау ұйымдастырушы Ғани Аман аға. Қайда Аман аға, қайда? Аман аға, бері жақын тұрыңыздар. Бұның барлығы 33-тен шыққан сөз осы рулы елге жайылады дейді. Олай болатын болса, мына Ғани бауырым бүгін тараздықтарға өткізіп берсін. Ал бисмиллахир-рахманир-рахим. Ал Алла тағаламнан қолдасын барлықтарыңызды. Мынау бүгінгі той, бүгінгі іс-шара, мынау Алматының үш ауылдың азаматтарының бірлігінің арқасы. Бірлік бар жерде тірлік бар дейді қазақ адам айтпақшы. Мынау көкпар керемет өтті. Алғысым шексіз, ағаларым. Мынау бүкіл Жуалы ауданының бетке ұстар ағаларымыз міне мынау қатарда тұр, сапта тұр. Барлықтарыңызға рахмет. Мынау ендігі айтайын дегенім, біздің мынау эстафетамыз, эстафета болғанда мынау Алматыдағы Боралдай өңірінің азаматтары Рысбек батыр, Ертай, Көлтоған азаматтарына барлықтарыңызға рахмет айтам. Ал былтыр бізге көкпар келген болса, енді биыл мынау Таразға барады. Алла қаласа, Әулие-Ата жеріне барады. Қарияларымыздың сұрауы келесі жылға Шымкент, Астана, Көкшетау, Қостанай, Қазақстанды аралап кете берсін. Аман аға, өзіңізге бір керемет сөз кезегін беріп отырмыз. Рахмет. Ал құрметті інілер, осы ауылдың түлектері, мына алматылық жігіттер ерен еңбек істеп, бір жылдай уақыт дайындалып, өте әдемі, көңілге қонарлық, елге жайлы, мақтанарлық бір өте тамаша шара өткізді. Даже әңгіме ол шарада емес, бұлардың алдына қойған мақсаты бәрімізді қуантады. Сондықтан мына эстафетаны орыстарға айтпақшы, достойно қабылдап, Құда қаласа, мен барлық өзімнің тәжірибемді ортаға салып, енді бұндай шараны мен 2002-де өткізген осында где-то 2,5 мыңдай халық қатысқан. Мен ойлаймын, мына шараның өзінің орны бөлек. Соған енді Құда қаласа осы эстафетаны қабылдап, осы бауырларымыздың арқасында білмейтін жерлерде сіздерден келіп сұраймыз. Заман өтіп бара жатыр ғой, көмекшілер көп сияқты, сиқым көп па, қиқым көп па дейді ғой. Сондықтан Құда қаласа келесі жылы енді октябрь айы бола ма, сентябрь бола ма, может қай кезде енді әйтеуір ыңғайлы бір уақытты дайындап, жақсылап тұрып осы алматылықтар сіздерден кем өткізбейміз. Жақсы өткізуге тырысамыз. Рахмет. Эстафета қабылданды. Бір жас болса да бір арамыздағы, тобымыздағы 100 кісінің арасындағы ең кіші бауырымызға бір тілек бергім келіп отыр. Айып болмаса. Шоқан атамның немересі, Сәрсенбай көкемнің баласы Нұржан бауырымызға бір тілек берейікші. Өте шешен, іске ұстар, Қазақстанның белсенді жігіті осы Нұржанға бір тілек берейік. Шоқан көкемнің немересі. Ал мынау құрметті ауылымыздың азаматтары, мынау ауылдан 20 жылдай болған көшкенімізге. Тамырымыз үзілгендей болып еді. Сол тамырымыз жалғасып, ауылға келсек, барлығы таныс ағаларымыз, інілеріміз, бауырларымыз қайтадан күш алып, тамырымызды тауып, елімізді тауып жатырмыз. Елге рахмет, ауылымызға рахмет. Осы еткен еңбектеріміздің жемісін көріп, ары қарай осы жалғасын тапсын, жақсылығы болсын. Мынау берген бата тілектер қабыл болсын. Барлығының үйінде осындай той болсын.